Түрік қаны тулағанда тыңдамайды айналаны. Күл дүние дүр сілкінер, күннің көзі жайнағанда тұран туы қалғымасын, тұран туы жығылмасын. Есіңде ме, есіңді жи, ей, тұранның бел баласы деп тұран тобы жырлағандай 1986 жылы желтоқсан көтерілісінде Алматы сәулет құрылыс институтының студенті Қайрат Ноғайбайұлы Рысқұлбековке өтірік бәле жабылып түрмеге қамалды. Темір торда отырған Қайрат оқиғаны былай суреттейді. Қайнама қазақ қаны үшін қарусыз шықты алаңға, алыстан әскер алдыртып қырып салды табанды. Сөйлесем даусым жетпейді. Кез болдық мынау заманға, шовинизм еді ғой басты себеп, жан жалға деп қайырған. Қазақ КСР қылмыстық кодексі бойынша 60-шы бап, 65-шы бап 3 жылдан 15 жылға бас бостандығынан айыру және 171-шы бап 1-ші пункті бойынша өлім жазасына кесу, атуға кесілсін деген айып тағылды. Осы қаулыдан кейін сот қылмыскер Қайрат Рысқұлбеков, ақтық сөзің бар ма дегенде, Қайрат бар деп отырғандарға жүзін бұрып басын көтеріп былай дейді. Ақтық сөзің не деген? Бүгін қойды сот сұрақ. Айтайын оны халқыма, жоқ пиғыл менде жасымақ. Күнәдан таза басым бар, 21-де жасым бар. Қасқалдақтай қаным бар, боз торғайдай жаным бар. Алам десең алыңдар, Қайрат деген атым бар. Қазақ деген затым бар. Еркек тоқты құрбандық, атам десең атыңдар. Қош аман бол артымда, ағайын туған азамат, артымда қалған атанам, ер жұртым саған аманат деген кезде сот бітті, әкетіңдер деген бұйрық берілді. Милиция қызметкерлері темір тордан алып шыққанда апасының жанайғай шыр еткен естіген Қайрат жұлқынып тоқтап, анасына мейірімді, иманды сүйіспеншілікпен қарап, мейірімді, ақ жүзіне анамның көңіл жүдеп, көз жасаурап қараймын. Кешір, ана, кешірімшіл едің ғой, кемістігі көп ау мына балаңның. Кейін білдім, кеш ұғындым, өкінем, өкінем де басын дейіп, өтінем. Кешір, ана, кешірімшіл едің ғой, қолыңнан тым ерте ұзап кетіп ем деген сөздер Қайраттың соңғы үніт. 521 күн өлім камерасында отырған Қайрат Ноғайбайұлы Рысқұлбековті 21 мамыр күні Семей түрмесінің 21-ші камерасында 21 жасында белгісіз себептермен көз жұмды. Елін жүрегін берген, жанын Аллаға тапсырған, намысын ешкімге бермеген бабалар аманатын ұстанған тек тұрпақтың, қазақтың батыры Қайраттың тағдыры осылай аяқталды. Қазағым, дұға қылайық. Жинақтаған Бауыржан Сатыбалдыұлы, оқыған Қуат Ахметжанов.